Сегодня у нас 31 марта. Боровская 66. 7:30 утра. Воды нет. Помыться. Хорошо, что есть добрые наши пятяшки. Помылись, зубы почистили. Өңірде ауызсу сапасына қатысты мәселе бірнеше жылдан бері өзекті. Ауызсу мәселесі бұл үйде біраз жылдан бері шешілмей келе жатыр. 1988 жылы пайдалануға берілген ғимаратта тұрған сорға 90-шы жылдары зым ғайым жоқ болып кеткен. 1988 жылы осы үйге көшіп келген бетте суық сумен қамтамасыз ететін сорғы болған. Кейін бізден оны кесіп тастады. Бірақ көршілес екі үй салынғанға дейін су келіп тұрды. Кейін ол екеуі де сорғы орнатылған соң біздің үйге су келетін су қысымы төмендеді. Бар мәселе осында. Бір жыл бойы барлық құзырлы органдарға жазып келемін. Арыз шағымдардың бәрі сақтаулы. Аманат, әкімдікке, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына, тұрғын үй инспекциясына, прокуратураға, су арнасына жазғанмен барлық тек бір-біріне сілтеп келеді. Бүгінгі таңда бұл үйдегі қысым судың толық келуіне жеткіліксіз болып отыр. Төтенше жағдайлар министрінің бұйрығына сәйкес бір қабатты құрылыс нысанындағы құбыр арқылы келетін судың ең төменгі қысымы кемінде 10 метр болуы тиіс. Да, данный вопрос уже на протяжении года. Я бұл мәселенің орын алғанына бірнеше жыл шыңында бұл жоғары қабаттағы қысым аз. Бұл үйді сумен жабдықтауға келетін болсақ, үй тым биікте тұр, сондықтан қысым төмен. Сорғы станциясында қысым 3:1. Біздің максималды 3:2-ге көтере аламыз, яғни техникаларды параметрлерге сүйене отырып, біз осы үйге үдеткіш сорғыны қоюға кеңес бердік. Қалада сумен жабдықтау сапасына қатысты проблемалар бар, сорғылар ескірілген. Біз жұмысты жақсартуға тырысамыз, бірақ техникалардың параметрлерге байланысты сорғы станциясына өз бетінше қысымды ұлғайта алмайды. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы бұл мәселенің бақылауда екенін айтады. Бүгінде кәріз тазарту бағытында жұмыстар жүргізілуде. Бұл мемлекеттік жекеменшік әріптестік желісі бойынша жүзеге асырылатын республикалық бағдарлама. Көкшетау бұл бағдарламаға ірі қала ретінде еніп отыр. 2025 жылға дейін өңір орталықтандырылған сумен толық қамту жоспарланған. Ерзат Смағұлов, Айгерім Бегенова, Дархан Мүжібаев, Әмір Қойшыбаев, Көкшақпарат.